Тілдер саясатын жетілдіру бағытындағы басты бағыт тілдерді оқыту жұмысын жандандыру. Осы мақсатта Теміртау қаласында 2014 жылы тілдерді дамыту орталығы ашылған еді. Орталықта мемлекеттік және ағылшын тілдерін меңгерту курстары жұмыс жасауда. Осы 3 жылдың ішінде орталықтан 653 адам мемлекеттік тіл оқыту курсынан өтіп, 599 адам сертификат алса, ағылшын тілінен 227, мемлекеттік және азаматтық қызметкерлер өтіп, 227 сертификат алған. Мемлекеттік тілді дамыту мен қолданыс аясын кеңейту бүгінгі күні елімізде басты назар аударып отырған мәселелердің бірі. Мемлекеттік тілді дамытудың құралдарын елбасының жарлығымен бекітілген тілдерді дамыту мен қолданудың 2011-2020 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасына сай және 2017 жылдың 31 қаңтарындағы Қазақстанның 3-ші жаңғыруы жаһандық бәсекеге қабілеттік жолдауы, сонымен қатар соңғы қоғамдық сананы жаңғырту бағдарламалық мақаласында берілген жобаларды Теміртау қаласының тілдерді дамыту орталығы өзінің жұмысында негізгі міндеттер етіп алып отырады. Тілдерді дамыту саясатын жетілдіру барысында басты бағыт тілдерді оқыту жұмысы ұйымдастыру болып табылады. Меруерт Ахметжанова орталықта 2017 жылдың бірінші екінші кезеңінде мемлекеттік тілді үйрену курсына 190-200-дей, ағылшын тіл курсына 80 тыңдаушы қамтылып отырғанына тоқталды. Орталық басшылығы биылғы жылдың соңына дейін мемлекеттік тіл үйренушілер санын 300-330, ағылшын тілін үйренушілердің санын 165-170-ге дейін жеткізуді жоспарлапты. Сонымен қатар қазақ және ағылшын тілдер курсына қатысып жүрген тыңдаушылар қаланың орталықта өткізетін мәдени іс-шараларға да қатысып отырады. Мәселен, Теміртау қаласында Қарағанды облысы бойынша мемлекеттік тіл оқыту орталықтары мен тіл үйрету курстарының оқытушыларына және Теміртау қаласы мемлекеттік мекемелерінің тілге жауапты мамандарына арналған тіл үйренушілерге қазақ және ағылшын тілдерін халқымыздың салт дәстүрі мен мәдениетін насихаттау арқылы үйрету атты шеберлік сыныбын өткізді. Семинар қатысушыларына біздің орталықтың оқытушылары қазақ және ағылшын тілдерінен ашық сабақтар, шеберлік сыныптар көрсетті. Сонымен қатар наурыз айында орталықта қазір дәстүрлі шараға айналған шараның бірі Армысың әз наурыз отбасылық сайыс өтті. Бұл отбасылық сайысқа Теміртау қаласының тілдерді дамыту орталығында қазақ тілі курсынан өтіп жатқан, мемлекеттік тілді жоғары деңгейде меңгеріп жүрген тыңдаушылар өз отбасыларымен қатысты. Ел тәуелсіздік жарияланған 25 жылдың ішінде қабылданған ірі мәдени жобалардың бірі Қазақстан Республикасының 3 тұғырлы тіл саясаты. Теміртау қаласының жастары да осы бір игілікті жобаға өз үлестерін қосуда. 3 тұғырлы тіл саясатын қолдау мақсатында орталықтың ұйытқы болуымен тіл дарын 2017 байқауы өткізілді. Жалпы байқау Теміртау қаласының орта мектептерінің жоғары сынып оқушылары мен қаланың колледж университетінің студенттері арасында өтті. Қарағанды мемлекеттік индустриалдық университетінің студенті Есімханова Айдын облыстық тіл дарын 2017 конкурсына жолдама алып жеңімпаз атанды. Ол Қарағанды қаласында өткен тіл дарын 2017 облыстық байқауында Қарағанды облысының барлық өңірлерінен қала аудандарынан қатысқан 3 тілді жетік меңгерген 40-қа таман жастар мен жасөспірімдер арасынан жүлделі бірінші орынға ие болған. Сонымен қатар 2017-2019 жылдарға ағылшын қазақ тілін және мүмкіндігі болса орыс тілін, өйткені орыс тіліне де сұраныс болып жатыр. Кейбір азаматтардан осы курстарды жалғастыра береміз. Сонымен қатар осы жылдарға орталыққа әдістемелік кешен, оқулықтар алу сияқты жоспарлар бар. 2013 жылдан біздің қаламыздың мемлекеттік және мемлекеттік қызмет көрсететін мекемелер қызметкерлері Қазақстан Республикасы ұлттық тестілеу орталығының ұйымдастыруымен өтетін қазтест тестілеу жүйесіне жыл сайын қатысып келеді. Бұл тестілеуге 2013-17 жылдары арасында Теміртау қаласы бойынша диагностикалық тесттен 645 адам қамтылып өтті, ал сертификаттық тестке 63 қызметкер қамтылды, бірақ оның 36-сы ғана әртүрлі деңгейдегі сертификаттар алды.
2013-2017 жылдар арасында Теміртау қаласы бойынша мемлекеттік азаматтық қызметшілердің қазақ тілін білу деңгейін анықтау мақсатында Қазтест жүйесі бойынша алынған диагностикалық тестке барлығы 645 адам қатысыпты. 2015 жылдан бері диагностикалық тестілеумен бірге сертификаты тестілеуді өтуде. Оған қаладан 63 қызметкер қамтылып, 36 түрлі деңгейлі сертификаттар алған. Қала әкімі орталықта тіл меңгерту жұмыстарының сапасын көтеру мен дәріс жүргізетін оқытушылардың санын арттыру туралы да тапсырма берді. Өйткені бүгінгі күні орталықта тілді оқытатын 2 оқытушы ғана бар. Олар жылына 300-350 ғана адам оқытуға мүмкіндіктері бар екен. Қалған адам санын көріңіз, одан кейін басқа ұлттардың санын көріңіз. Енді оны бәрін кішкене оқытып үйрету керек қой. Мынау шетелге көшіп барған ел, Германияға талай ел көшті ғой. 2 жұма 3 жұмада сайрапшыға береді, үйретіп. Біздікілер қанша жыл болды әлі сөйлеміз. Сондықтан бұл мәселе көп көңіл бөлу керек негізінде. Оны сіз екеуміз көңіл бөлмесек, оған ешкім көңіл бөлмейді. Сондықтан оған қаражат керек пе? Қаражат берейік. Жаңағыдай адам алу керек, адам алайық. Әлде адам жоқ болса оны шақыру керек, дайындау керек. Жаңа сіздің іс-шараңыздың бәрі университетте анда-мында өтеді. Енді уже жаңағы басқа ArcelorMittal'да бір іс-шара жоқ сізде. Теміртауский заводта бір бір іс-шара жоқ, Каргвесте бір іс-шара жоқ, цементный заводта бір іс-шара жоқ. Олар сіздерде бар екеніңізді білмейді. Негізінде соған айтсаңыз, Ғалым бар, мен бар, біз енді өз деңгейімізді біліп тұрған азаматтарымыз бар. Бірге барып жаңағы өткізсек, олар да кішкене көңіл бөледі ғой. Сол уақытта жұмыс істеу керек кішкене.